бұдан былай болашақ стипендиясы шетелдік оқу орындарына өз күшімен түскен азаматтарға ғана беріледі бүгін шетелде кадрлар дайырлау жөніндегі республикалық комиссияның кезекті отырысы өтті онда іріктеу талаптарына қатысты өзгерістер айтылды енді жеңілдік тек ауыл азаматтары үшін ғана қалып отыр олар бұрынғыша алты ай тілдік курстан өтеді бірақ алты балл ал басқа санаттағы барлық квота алынып тасталды яғни мемлекет есебінен бізде және шетелде тілдік тағылымдамадан өтпейді өз бетінше оқуға түсіп келуі тиіс әрі үміткерлердің шет тілін білу деңгейі Айылтыстан алты бүтін оннан бес балдан кем болмауы керек бұдан бөлек конкурстық іріктеу кезеңдері алтыдан үшке яғни екі есе қысқарды сондай ақ халықаралық бағдарламалар орталығы енді шетелде оқытылатын мамандықтар тізімін еңбек нарығындағы сұранысқа қарай жаңартып тұрады стипендия елдегі кәсіпорындар мен ұйымдарына қажет кадрларға ғана берілуі тиіс тәуелсіз сарапшылар комиссиясы да талапты қатайтты отырыс қортындысы бойынша қырымбек көшербаев стипендианттардың оқу және еңбекпен өтеу процесіне бақылауды күшейтуді тапсырды